Haydi, iyi de tavuk var alamız mı? Tezirek jetekşi, yukum geldi. Aluan'ın, onun atanası üy jaylı aytkan əngimelerin esimizge tüsürek. Sol boyunca tavuk baruğa bolat. Аналар кім? Ааа, аттракциондар бағындағы аттар каруселі ғой. Менің туыстарым емес пе? Жоқ, олар ойыншық емес. Неткен алып аттар. Ханшайым, рұқсат етсеңіз, ана аттарды жақыннан көргім келеді. Алайда біз үйге жетсек пе деп едік. Ханшайым, өтінем. Бұрын былай өтініш жасамаған едіңіз. Жарайды, кеттік. Ой, бірақ ханшайым. Ауылда неге осындай бақ салмайды екен? Мен неге бұрын бұл жерде болмағам? Қоншық, жаңа ғана ұйқың келіп, мазаң қашып тұрады. Шайдай ашылып тұр ғой ұйқың. Аха. Ханшайым, бұл аттар сөйлемесе, ойнамаса, сонда не істейді? Олар балаларды қуантады. Үстіне алуа секілді балалар отырып, атқа мінгендей әсер алып, бірнеше рет айналып шығады. Балаларға қуаныш сыйлау деген міндеттері құптарлық екен. Әскербасы, ал анау қандай жер? Тер ғой. Ол не дегені? Адамдар терден сана көздеп атады. Кім санаға дәл тигізеді, соған сыйлық беріледі. Дамирис, үйге жетейікші. Ханшайым, қалаға жеткенде әбден қыдырамыз деген өзіңіз емес пе? Үйге жеткен соң, мұнда шығамыз ба, жоқ па, оны ешқайсымыз білмейміз. Тайбұрылағаның сөзіне келісем, оның үстіне олар қонақ қой. Жақсы, бірақ келісіп алайық. Түннің жартысына дейін ғана ойнаймыз. Сосын, үйімізді іздеуге көшеміз. Сәлем. Сәлем. Қайдан жүрсіңдер? Ауылдан келе жатып, адасып қалғанбыз. Қалаға жетіп алдық. Енді үйімізді іздеп жүрміз. Кімнің ойыншығысыңдар? Алуаның. Сен неге кішкентайсың? Мынаны көрдің бе? Бұл не? Осы арқылы адамдар мені әйнекке жабыстырып қояды да, қызықтап жүреді. Бізбен бірге жүрсең қайтет? Жоқ, мұнда достарыммен қалғым келеді. Онда мен қайтайын, алуаны тауып алуларыңа тілектеспін. Рахмет саған. Таң атып қалыпты ғой? Қалай ұйықтап қалдық? Енді қайттік. Тығыламыз да? Бірақ қайда? Барлық жер су ғой. Достар! Қане көтеріліңдер, әйтпесе ұсталып қалуларың мүмкін. Ұғы!
аяғы басылғанға дейін күте тұрайық. Сосын сендерге бұл жақтан шығудың оңай жолын көрсетіп жіберем.